Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Ақбөтен Салтанат Бекболатқызы. Мен Насталия оқу орталығының бас директоры боламын. 2019 жылы оқу орталығын ашуға бел будым және 2019 жылға дейін 4 жыл білім саласында қызмет еткен болатынмын. Қазіргі таңда оқу орталығымызда 14 оқытушы, 5 қосымша қызметкер және 80-ге жуық оқушыларымыз бар. Әрине, төтенше жағдайға дейін болатын бұл көрсеткіштің барлығы, бірақ қазір жағдай тым басқаша. Жағдайға келетін болсақ, қазір оқытушыларымның 50% жұмыспен қамтылып, қалған 50% өкінішке орай ақысыз еңбек демалысына кетті. Ал оқушыларымның 80-ге жуық оқушымды 100% деп алатын болсам, оның 25% ғана онлайн, яғни қашықтықтан оқуға келісім берді. Төтенше жағдай жарияланғаннан кейін бір аптаның ішінде оқытушыларымызбен сөйлесе келе, ақылдаса келе, онлайн оқыту, қашықтықтан оқыту біз үшін таптырмас мүмкіндік. Яғни біз 21-ші ғасырда алдымызға қойған мақсатымыз бойынша келесі сатыға көтерілуіміздің белгісі ретінде қабылдадық. Сондықтан көп ұзаққа бармай, қажетті бағдарламаларды тестілеуден өткізе бастадық. Әрине, біздің бұл программаларымызда, бағдарламаларымызды тестілеуден өткізуге үлкен әсерін зор үлесін тегізген ол біздің өзіміздің оқушыларымыз және мұғалімдеріміз әрдайым әртүрлі жаңалықтарды, жаңа бағдарламаларды игеруге деген құштарлығы. Төтенше жағдайға дейін әрине бір топта 10 баладан отыратын болса, ал қазір онлайн сабақ оқыту бізде 5 баладан ғана іске асып жатыр. Өйткені барлық тестілеген бағдарламалардың ішінен бізге ең тиімдісі, ең ұтымдысы ол Skype болды. Яғни Skype конференциясы арқылы біз балаларға кері байланыс беру және түсінбеген тақырыптарын түсіндіруге мүмкіндік береміз. Ал үй жұмысын біз онлайн платформа арқылы, яғни өзіміздің сайтымыз арқылы жасаймыз. Балалар үй жұмысын орындайды және мұғалімге жібереді. Мұғалімнің поштасына немесе жеке мессенджер арқылы. Мұғалім тексереді және баламен кері байланыста. Қандай рекомендация бар? Қандай тақырыптар қайталау керек? Қандай есептерде қандай қателер бар? Және қандай бағыт-бағдар беруге болады? Оның барлығы әрдайым мұғалімнің тынбас етіп жатқан еңбегінде. Ал жаңа тақырыптар өту барысы болса, әрине онлайн сабақ жазып, оларды YouTube желісіне тақырыпшаларды жариялау арқылы жаңа тақырып өтеміз. Яғни бұл біздің қазіргі тауып отырған бір шешімдеріміздің жолы. Әрине ең басты біздің бағдарымыз орталығымыздың ол физика-математикалық бағытта, яғни Назарбаев зияткерлік мектептеріне емтиханға дайындық және ұлттық бірыңғай тестілеуге оқушылар дайындау. Үлкен жауапкершілікті мойнымызға артылған жүкті түсіне отыра, қабылдай отыра, біз ешқандай оқушымызды жарыс жолда тастап кеткіміз келмейді. Сондықтан сенімділіктің арқасында, бір-бірімізді қолдаудың арқасында біз қазір онлайн қашықтықтан білім беру таптырмас нұсқа деп шештік. Алдымызда әрине аз уақыт қалды бұл емтихандар басталғанша дейін. Десе де балалардың дайындығы жоғары деңгейде. Бағдарлама бойынша жаңа дағдыланған әрекеттер бойынша балалар игеріп жатыр. Сондықтан біз үшін бұл үлкен нәтиже, жақсы нәтиже. Ал жаңа айтып кеткенімде, егер 80 оқушыны 100% деп есептесек, оның 25 оқушысы алғашқы аптасында қосылған болса, әр күн сайын, әр апта сайын 5%-10% пайызға дейін оқушылар қосылып жатыр. Бұл оқушылардың қосылып жатқаны бағдарламамыздың жоғары деңгейде жұмыс жасап жатқаны, яғни біз шешімді таба алғанымыз, және бұл әрине жұмыс күшінің
көбірек керек екендігін ағақтытады. Оқушыларым көбейген сайын, әрине мұғалімдер жұмысқа қосыла бастайды. Бұл біз үшін жеткен үлкен жетістік деп ойлаймын. Жұмысшыларымызға келетін болсақ, яғни еңбек ақысы сақталмайтын демалысқа кеткен жұмысшыларымыз үшін барлық мүмкіндікті жасауға тырысамыз. Яғни қазіргі жағдайда ешқандай да қобалжымай жұмысымызды әрі қарай жалғастыру біз үшін ең бірінші мәселе. Ал төтенше жағдай біткен соң бізге мұғалімдердің саны, мұғалімдердің білікті мұғалімдер қажет болады. Қазіргі кезде біздің оқу орталығымызға қызмет етіп жүрген мұғалімдерімізді біз бей-жай жібере қоймаймыз, яғни ешкімді қысқартпаймыз. Оқу орны, жұмыс орны сақталады, сол сияқты оқушылардың да оқу орны сақталады. Және қосымша қызметкерлер мектеп басталғаннан кейін, яғни қыркүйек айынан бастап, мұғалімдеріміздің, яғни қосымша қызметкерлеріміздің де жұмысқа шығуға толық мүмкіндіктері болады. Біз өсіп келе жатқан жаңа компания болғандықтан, әр қызметкердің орны бөлек, өйткені әр қызметкер өзінің жұмысына қарады, яғни артық жұмыс қолы жоқ. Әр мұғалім, әр қызметкер біздің оқу орталығымызда жұмыс жасап жатқан және қосымша еңбек ақысы сақталмайтын демалысқа кеткен жұмысшылар өз орындарын сақтайды. Әрине, бұл төтенше жағдай әлем бойынша болып жатқан бизнесімізді әлсіретпей қоймады. Десе де қазір барлық мүмкіндікті жасап, жұмысшылардың жұмыс жасау мотивацияларын көтеру бұл басшылардың қолында деп ойлаймын. Әрине, біз бизнестің үлкен жауапкершілігін түсінеміз. Жеке кәсіпкерлердің барлығы өздерінің жұмысшыларын далада тастап жатқан жоқ. Сондықтан барлық мүмкіндіктерді игере келе, болып жатқан жағдайларды игере келе, болашақта біз бұдан да жақсы нәтижелерге жетуіміз қажет деген алдымызға мақсатты қоямыз. Негізінде қазіргі таңда біздің барлығымыздың ортақ міндетіміз осындай төтенше жағдайда бизнестің сақталуын және сақталу мәселелерін шешуге мүмкіндік беретін әртүрлі бастамалар мен ұсыныстарды бірлесіп қолдау болып келеді. Сондықтан сұрақтарға жауаптың өзектілігі ситуацияның қабылдануына, яғни ситуацияның өзгеруіне қарай құбылуы мүмкін. Сондықтан жауап берілген күнде әр ісімізді, әр әрекетімізді мұқият қадағаларымызды сұраймыз. Оқу орнымызда осы төтенше жағдайға дейін білім алған, ал қазір деректердің жоқ екендігіне және ресурстардың жоқ екендігіне байланысты мүмкіншілігі болмай отырған оқушыларымыз үшін әр оқушының оқу орны сақталады. Әр оқушыға, әр қызмет алушы тұлғаларға біздің бұрынғы барлық шарттарымыз дәл солай қалады, ешнәрсені өзгертпейміз. Бағам жөнінде болатын болса, инфляцияға байланысты егер біз алып жатқан ресурстардың бағасы қымбаттап, немесе жалға алу ресурстары қымбаттап жататын болса, онда біз өкінішке орай төтенше жағдай біткен соң оқу ақысын да өсіруге мәжбүр болатын болармыз деп ойлаймын. Сондықтан қазір барлық Қазақстанға ешқандай қобалжымай, бірігіп өз бизнестерін қалай дамытуға, қандай мүмкіндіктер жасауға болатындығын ойлап, алдыға қарай дамуға шақырамын.